Кинопарк, кинотеатрлар желісі жаңа жобасында. Киносүйер қауым енді өзінің сүйікті киносын көре отырып, сол ыңғайлы залдарда италиялық тағамға тапсырыс бере алады. Форум сауда орталығындағы бірегей жоба жайлы тілшіміз Алуа Махамбет әңгімелесін. Форум сауда үйінің 5-ші қабатында кинопарк кинотеатрлар желісінің 10 залы жұмыс жасап тұр. Ал енді оның 3-ші қабатынан «Ла Коппола» деп аталатын лаунж кинозалдары ашылды. Италиандық, оның ішінде сицилиялық дәстүрге сай ашылған мейрамхана қонақтары алысқа бармай-ақ бірден кинозалдарға өте алады. Яғни мұнда тағы 5 кинозал өз жұмысын бастады. Мысалға 30-40 орындай бар әрбір залда. Сондай-ақ бұл залдарды сіздер өздеріңіздің жеке көргіңіз келіп жүрген киноңызды көре аласыздар. Сондай-ақ өзіңіз көре алмай жүрген, немесе үлкен экранда көрдіңіз келген спорттық, мысалға футбольный матчтар болсын, сондайларды да көре аласыздар. Сондай-ақ бұл залдарда барлық жағдай жасалған. Заманауи проекторлар мен аудиожүйелер, жоғары сапалы бейнекөрініс пе орындықтар көрерменнің көңілінен шығады, дейді ашылу салтанатына қатысқан қонақтар. Ең бастысы, киносүйер қауым енді кино көріп отырып ақ итальян тағамына тапсырыс бере алады. Отандық киноны дәріптеп жүрген кинопарк кинотеатрлар желісі белгілі актриса продюсер Әсел Садуақасованы «Ла Коппола» лаунж кинотеатрының келбеті етіп таңдаған екен. Именно кинопарк, что много открывает кинотеатров. Бұл мен үшін тосын сый болды. Әрине қуаныштымын. Кинопарк ұжымының ең алдымен сапаға мән беретінін жақсы білемін. Олар әрбір көрерменнің көңілінен шығуға барын салады. Отандық нарықта 20 кинотеатры бар. Кинопарк кинотеатрлар желісінің өкілдері бүгінде мобильді қосымша мен билеттерді онлайн сату қызметіне аса мән беріп отырғандарын айтты. Алуа Махамбет, Нұрдәулет Жақсыбай, хабар 24, Алматыдан.